Түркістан облысындағы кешегі жол апатынан зардап шеккендердің жағдайы қатаң бақылауда. Қазығұрт аудандық орталық ауруханасына бас аяғы 11 адам жеткізілген, аяқ қолы сынған 3 адам травматология бөліміне жатқызылды. Көк бауыры езілген 1 азаматқа операция жасалған. Жағдай ауыр 8 адам жансақтау бөлімінде жатыр. Оларға санавиациямен қажетті дәрігерлер дереу көмекке келіп, тиісті ем-дом жасаған. Соның арқасында бүгін 2 науқастың жағдайы жақсарып, травматология бөліміне ауыстырылды. Екеуі әйел адам, қалғанының бәрі еркек адам, орта жастағылар. Операциядан кейін бір әйелдің бір науқасының жағдайы ауыр, ол кісі әлі жауап бере алмайды. Жол апаты кеше сағат 11-лер шамасында Алматы-Термез автожолының 765-ші шақырымында Қазығұрт ауданының аумағында болған. Бір бағытта келе жатқан екі Нексия, бір Джетра, Хюндай автокөліктері көктайғақ кесірінен бір-біріне соқтығысып, соның салдарынан соңғысы жанып кеткен. Полиция департаменті қазір оқиғаның мән-жайын тексеріп жатыр.